ертеде бір ата мен әже өмір сүріпті. Олар үй шаруашылығына үлкен ұқыптылықпен қарапты. Бір күні ата есік алдына шалқан отырғызады. Айдан ай өтіп, күз айы келген кезде ата шалқанды көреді. Ой, қандай үлкен шалқан! Ой, бәрі келді, мен шалқам үлкен боп өсіпті. Бұл шалқан бәріне жететін болыпты. Кәне мен тартып көрейін. Деп шалқанды тартады, бірақ орнынан қозғалта алмайды. Солай ата көмекке кемпірді шақырады. Кемпір, маған көмектесші. Ой, қандай үлкен шалқан. Көмектес. Кемпір шалқаннан тартады, бірақ суыра алмайды. Солай кемпір көмекке немере қызын шақырады. Қызым, бізге көмекке келші. Атаң екеуміз шалқанды жуа алмай жатырмыз. О, қандай үлкен шалқан. Жарайды, көмектесіп жіберейін. Қыз әжеден, әжем атадан, ата шалқаннан тартады, бірақ суыра алмайды. Ақсыз, көмектесіп жіберші. Біз шалқанды жуа алмай жатырмыз. Көмектесіп жүрейін. Ит қыздың етегінен, қыз әжеден, әже атадан тартады, бірақ суыра алмайды. Солайша ит көмекке мысықты шақырады. Мысық, бізге көмектесіп жүрші, шалқанды жуа алмай жатырмыз. Көмектесіп жіберейін. Мысық иттен, ит қыздың етегінен, қыз әжеден, әже атадан тартады, бірақ суыра алмайды. Солайша мысық көмекке тышқанды шақырады. Тышқан, бізге көмектесіп жіберші, біз шалқанды жуа алмай жатырмыз. Ой, қандай үлкен шалқан, көмектесіп жіберейін. Тышқан мысықтан, мысық иттен, ит қыздың етегінен, қыз әжеден, әже атадан